Мемлекет басшысы Корея Республикасы ұлттық ассамблеясының төрағасы Он Шикпен кездесті. Президент мәртебелі мейманның елімізге сапары екі ел арасындағы тығыз қарым-қатынастардың дәлелі екенін жеткізді. Сондай-ақ Азиядағы серіктестесімізбен арадағы сан қырлы ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқан айрықша атап өтті. Мемлекет басшысы тараптардың парламентаралық ықпалдастықты жандандыру жолындағы күш-жігеріне қолдау білдірді. Бұл саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды одан нығайтады, деді президент. Сондай-ақ, қос тарап автокөлік құрастыру, энергетика, өнеркәсіп, білім және мәдениет салаларындағы бірлескен жобалар жөнінде пікір алмасты.